қазір өкінішке орай қарызға адамдарға ақша беріп, оны қайтара алмай жүрген адамдардың саны артып келе жатыр. Ағайын, мен әркез айтамын, біз өзіміздің кеңестерімізде адамдарға қарызға ақша бермеңдер деп. Егер де біреуге қарызға ақша беретін болсаңыздар, қолхат немесе займ шартын жасатып алыңыздар. Оны біздің заңгар компаниясы жасайды. Аралда, Астанада, Қызылордада, Байқоңырда, Қазалыда. Осы өңірлерде бізге келсеңіздер, біз жаңа қолхатты да займ шарттан да жасап бере аламыз. Енді қараңыздар. Енді қарызды қалай қайтарамын? Оны қайтарудың бірінші тәсілі сотқа дейін тәртіпте жұмыстар жүргізіп талап ету керек. Екінші, болмаса, одан бірінші сотқа дейін тәртіпте жұмыстар жүргізіп, одан нәтиже болмаса, оны сотқа беру керек. Талтаңдатып, тайраңдатып қоймау керек. Қолхат бар, қолхат жоқ, дәлел бар, дәлел жоқ, оның ешқайсысына қарамаңыздар. Біздің кеңестерге жүгініңіздер. Оның бастысы ақиқаты мынау: сіз қарызға ақша бердіңіз, ақиқаты ол сізге төлемей қашып жүр. Мұны сот немесе жалпы заң шеңберінде шешуге болады. Осындай сұрақтар бойынша бізге жүгініп кеңес алып түсініп алсаңыздар болады. Бәрін түсіндіріп айтамыз. Тіпті қажет болса жаңағы сотқа дейін тәртіпте жұмыстар жүргіземіз. Одан кейін сот арқылы өндіруге жұмыстарға кірісе аламыз ағайын.